Шымкентте жастар ресурстық орталығының ұйымдастыруымен мүмкіндіктер алаңы атты кезекті жәрмеңке өтті. Кезекті дейтініміз ұйымдастырушылар бұл шараны алдағы уақытта тұрақты түрде ай сайын өткізіп тұруды қолға алып жатыр екен. Игістің басты мақсаты жас кәсіпкерлерге өз өнімдері мен қызметтерін кең аудиторияға таныстыруға мүмкіндік беру, олардың бизнестерін дамытуға қолдау көрсету. Сонымен қатар тәжірибе тың идеялармен алмасып, өздерінің бизнес жобасын дамыту үшін мүмкіндіктер таба алатын бірегей алаң құру. Жәрменке аясында әр түрлі салада қызмет ететін жас кәсіпкерлер өздерінің қолдарынан шыққан дүниелерін көпшілікке ұсынды. Жәрменкеге келушілер дені студент жастар болды. Олар түрлі қолөнер бұйымдарын тамашалап, өзіне қажеттісін сатып алу мүмкіндігіне ие болды. Жәрменкеге қатысқан 60-қа жуық кәсіпкер өзара ынтымақтастықты дамытып, тәжірибе алмасуға және жаңа іскерлік байланыстар орнатуға жағдай жасалды. Жалпы осы Шымкент қаласындағы жас енді ғана кәсібін бастап жатқан біздің кәсіпкерлер үшін арнайы мүмкіндіктер алаңы жәрмеңкесі ұйымдастырылып жатыр. Бұл жәрмеңкеміздің негізгі мақсаты өз қолымен дүние жасап шығарып жатқан біздің кәсіпкерлерімізді осында шақырып, арнайы жәрмеңке арқылы қаламыздың осы оқу орындағы жастарды, белсенді жастарды шақырып, сол кәсіпкер жастарымыздың, өнерпаз жастарымыздың өз қолымен жасаған дүниелерімен жалпы таныстырып шығу. Таныстырып арнайы сатылым ұйымдастыру өздеріне ұнап жатса жастарымызға сол жәрмеңке барысында өздеріне сатып ала алады. Және де осы мүмкіндіктер алаңы жәрмеңкесі аясында өздеріңізді көріп куә болып жатырсыздар. Осы жастар ресурстық орталығының талантты, белсенді жастары осы жәрмеңке аясында кереметте өздерінің өнерлерін ортаға салып жатыр. Арнайы сахна құрылған, сол сахнаның алдына шығып өздерінің әндерін, күйлерін, билерін ортаға салып жатыр. Және де осы жәрмеңкеге қатысып жатқан келуші, қатысушы жастарымызда өздерінің қалауларымен ортаға шығып, кез келген өнерін көрсетуге мүмкіндіктері бар. Сондай біздің жастарымыз үшін, кәсіпкерлеріміз үшін осындай ауқымды іс-шара ұйымдастырылып жатыр. Өткен осы бұл іс-шара, дәл осы іс-шара алдыңғысы Арбат демалыс аймағында болған. Енді осы қызғалдақ гүлзарында ұйымдастырып жатырмыз. Және де алдағы уақытта осы іс-шараны тұрақты түрде ұйымдастырып тұру жоспарымызда бар. Жәрмеңкеде әсем әшекейлер мен тоқыма бұйымдар таныстырылды. Жас кәсіпкерлерді қолдау, оларды таныту мақсатында ұйымдастырылған жәрмеңкенің берері көп. Үнемі бізді ұмытпай шақырып тұрады. Келешекте кәсібімізді ұлғайтсақ деген ниет бар, дейді жас кәсіпкерлер. Гүлназ Асан, Жансек Сұлтанбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.